қаржылық сауаттылық деңгейін көтермей, ауылдық елді мекендер тұрғындарының әл-ауқатын жақсарту мүмкін емес. Сондықтан Аманат партиясы ауыл тұрғындарының қаржылық сауаттылығын арттыру мақсатында қарызсыз қоғам жобасын іске қосқан болатын. Осы негізгі мақсатты жеке тұлғалар арасында проблемалық берешегі бар адамдардың қаржылық сауатын арттыру. Жобаға қатысу өтінім 2023 жылдың 2 мамырынан бастап қабылданды. Абай облысы Семей қаласы бойынша халықты оқыту 2024 жылдың 5 ақпанда басталды. Өтінімді тіркелген жері бойынша ауылдық әкімдікке немесе Аманат партиясының кеңселеріне хабарласу арқылы беруге болады. Жалпы облыс бойынша 3-ші наурыздан басталады. Наурыздан баса барғарай жалғасады. Жалпы бұл оқулар осы 24 жылдың 90 айының соңына дейін болады. Қазіргі таңда біздің облысымыздың 4 өңірінде оқулар жүріп жатыр. Ол Семей қаласы, Курчатов қаласы, Көкпекті ауданы және Аягөз аудандарында. Жоба аясында ауылдық елді мекендердің 80 мыңға жуық тұрғынын қамту жоспарланған. Қатысушылар өз қаражатын тиімді басқаруды және шығынды оңтайлатуды, қаржыға қатысты мәселелер қалай пайда болатынын, несиелік қарыздар санын азайтудың қандай жолдарын барын, алаяқтық әрекеттерден сақтануды үйренеді. Оқыту 5 күнге созылады. Осы уақыт ішінде сіз отбасылық бюджетті жүргізуді, шығындарыңызды басқаруды, несиелік қарыздарды мерзімінен бұрын өтеу бойынша ұсыныстарды алуды, өзіңізге тиімді шарттар мен несие таңдауды үйренуді және депозиттердің әртүрлі шарттарымен танысуды үйренетін боласыз. Қазіргі таңда Абай облысы бойынша қарқынды түрде оқу практикасы жүргізіліп жатыр. Осы қаржылық сауаттылыққа келдім, 19-нан басталды. Осы бүгін соңғы күн. Осы уақытқа дейін біздің менторымыз Сәулет Еркін қызынан алған біліміміз, бізді ана күнделікті қаржымызды, қаржымыздың бір бөлігін үнемдеуге үйретті, ол үнемделген бөліктің бір бөлігін өзіміздің капиталға жинауды үйретті, депозиттерімізді ашып. Одан кейін бізде несиелерімізді сол үнемделген бөліктер арқылы несиелерімізді тез жоюды, сондай сабақтар өттік. Өте, одан кейін қандай интернет сайттардан банктердің, әрбір банктердің қарыздық пайыздық мөлшерлерін, соның тиімділігін үйретті бізге. Осы қаржылық сауаттылық сабақтан өзімізге пайдалы тиімді көп нәрсе үйреніп қалдық. Қазір енді мына қайтарымсыз кредит жайында айтып жатыр. Оны да біліп көріп естіп жатырмыз. Соған рахмет. Мен осы сабаққа келгеніме бүгін 5-ші күн. 19 күні бастағанбыз. Бүгін ақырғы күн. Біздің ұстазымыз Еркін қызы Сәулет. Сабақтар жақсы болып жатыр. Грант туралы, қайтарымсыз грант туралы, кредитті қалай жабу керек екенді, депозитқа қалай ақша салу керек екенін бәрін үйретіп жатыр. Осы күнде біз уже депозит ашып, қаржылық сауаттылығымызды арттырып жатырмыз. Алаяқтармен қалай жұмыс істеу керек екенін үйретті. Ақша қарызға бермеу керек екенін, қарыз алмауымыз керек екенін, оның бәрі біздің немемізге болашақта керек нәрселерді үйретіп жатыр бізге. Сабақ өтті қатты ұнап жатыр бізге. Тегін көп бала аналарға, енді жалғыз басты аналарға керемет мүмкіндік. Бұндай сабақтар ешқай жерде бола бермейді. Оқу процесі қатысушылардың 90%-дан астамы кірісті арттыру мүмкіндігіне қызығушылық танытты. Олар үшін сарапшылар гранттық қаржыландыруға және жеңілдетілген несиелеуге арналған бизнес жоспарларды жазуға көмек көрсетеді. Сондай-ақ оқыту шеңберінде қаржы сарапшылар жеке консультациялар өткізетін болады. Ал қатысушылардың қалауы бойынша өз бизнесін ашу үшін мемлекеттік гранттық және кредиттік бағдарламаларға бизнес жоспар жазуға көмектеседі. Жоба аясында сіз білікті заң көмегін ала аласыз. Егер сіздің шоттарыңызға тыйым салынған болса, сіздің қарызыңыз коллекторлық компанияға сатылған болса, сізге несиелік қарызды қайта құрылымдау қажет болады. Гүлнәр Жанболатқызы, Арлан Исаков, Марат Сағымбай, ТВК-6 арнасы.